Қайырлы күн, ұстаздар, өздеріңізбен әдеттегідей Сандуғаш Қадырғалиевна. Бүгін қарапайым PowerPoint бағдарламасында дәл осындай диплом жасауды үйренетін боламыз. Оны меңгеру үшін видеоны міндетті түрде соңына дейін қараңыз. Алдымен біз қарапайым PowerPoint бағдарламасының бос шаблонын ашып алып, артық элементтерді алып тастаймыз. Енді осыған дипломның арнайы шаблоны керек. Ол үшін интернетке диплом деп жазса, көп деген осындай шаблондар шығады. Бізге альбомный формат керек па, книжный формат керек па, осылай жазып тауып аламыз. Мысалы, мына шаблонды алып көрек, осыны сохранить картинку как деп сохранить етіп аламыз. Немесе кәдімгі Pinterest-ке барып, мына поиск бөліміне жазамыз диплом, пустой деп жазсақ, көп деген шаблондар шығады. Осының ішінен қажетті вариантты өзіңізге таңдап, бұл Pinterest-ке алдымен тіркеліп аламыз. Содан кейін оның скачать дегені болады, сонымен скачать изображение деп таңдап аламыз. Болмаса, үшінші біздегі мүмкіндік, бұл бізде Canva деген сайт. Canva деген сайтқа өзіміздің Gmail аккаунтымыз арқылы кіреміз. Сол кезде ең бірінші жоғарда поиск бөлімі болады. Соған сертификат немесе диплом деп жазасыз. Егер де Canva-да жұмыс жасау ыңғайсыздық тудырады десеңіз, осы шаблонды алып, изменить шаблон деп басып, бұл жердегі қажетті сөздерді алып тастап, біз дәл осы тек қана артындағы шаблонын сохранить етіп ала аламыз. Ол үшін поделиться дегенді басып, скачать дегенді басып, TIFF файлы деген жерден JPEG дегенді басып, сосын скачать деп аламыз. Дәл осы скачать етілген немесе сохранить етілген, міне Pinterest-тен сохранить еткеніміз бар, Google-дан сохранить еткеніміз бар, жаңағы Canva-дан сохранить еткеніміз бар дипломдардың шаблондары загрузки бөліміне келіп түсті. Енді осыны аламыз, копировать етіп, одан кейін пустой жаңағы слайдымызға келіп қоямыз. Мейлінше әдемі етіп осы жерге орналастырамыз. Жалпы жазуды орнату үшін дипломның үстіне вставка, сосын WordArt арқылы жазуға болады. Мысалы, мына жерге диплом деп жазайық. Түсін таңдаймыз. Заливка текста дегеннен бастап. Контур текстіні таңдасақ болады. Және шрифтің түрін таңдаймыз. Менде мында шрифттердің түрлері бар. Ол шрифттерді мен компьютерма осыған дейін орнатып қойғанмын. Сіздер оны қалай орнататысыздар? Телеграмға кіріп жазамыз. Сол жерде мына жерде қазақша шрифттер деген канал бар. Және де әр шрифтінің қандай түрде жазылатындығын көрсетіп қойған. Осының ішінен сіз өзіңізге қажетті бір шрифтіні таңдап аласыз. Осы жерде біреуін мысалы орнатамыз. Енді загрузки бөліміне келеміз. Загрузканы ашқан кезде, мысалы, ең бірінші на Vivaldi дегенді установить дейміз. Сол кезде біздің компьютерімізге осы шрифт установка жүреді. Ставкадан надпись дегенді қойып алып, мына жерге жазамыз. Мысалы, мектеп ішілік. Осы жерден мысалы таңдаймыз да, сосын осы жерге бір шрифтін үлкейтіп, мысалға осылай реттестіріп, орналастырып, PNG форматтағы бір книганың суретін тауып алып, сохранить картинку как деп сақтап аламыз. Енді манағы сақтап алынған книгамызды копировать етіп алып келіп, жаңағы жасап отырған шаблонымызға келіп қоямыз. Енді мына жерден цвет дегеннен прозрачный надай фон берем. На текстарды белгілеп алып, мышка оң жағын басып, на передний план қылам. Сосын мынаны әкеліп артына шайлап өстіп орналастырам. Немесе кей жағдайларда мысалы мен былай жасайым. Тағы бір мысалы кітапты алып сохранить етіп алам. Дәл осы енді суретті тағы да алып келем. Копировать етіп алып, мына текстіма қоям да. Енді фонын алып тастау керек. Ол жағдайда удалить фон дегенді басып, пометить области для сохранения дегенді басып, қажетті жерлерімізді белгілеп, ол бөлікті алып алам. Енді осыны, мысалы, мен прозрачность дегеннен осындай прозрачность қылып қойсам да болады. Осыған сәйкес суреттер болатын болса, удалить етіп алып, фондарын, керек еместерін, ай, кішігірім қылып, мына бір шына қоя салам. Сурет түрінде сақтайтын болса, файл сохранить как деп алып, содан кейін қажетті папкамызды белгілеп, мына жерден JPEG форматта сақтап алсақ болады. Осындай бізде кәдімгі сурет сияқты форматта түсетін болады. Сонымен бүгінгі видео сіздер үшін пайдалы болды деп ойлаймын. Кәделеріңізге жарасын.